Сәлеметсіңдер ме, құрметті оқушылар! Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – уақытыңды бағала, түбір мен қосымша. Өткен сабақта біз сендермен түбір сөзге қосымшалардың жалғану ережесін өттік. Бүгінгі сабақта түбір сөзге «ы», «і» қосымшаларын жалғау емелесін менгересіңдер. Мәтіннің негізгі ойын анықтайсыңдар. Өткен сабақты қорытындылау мақсатында мәтіндегі көп нүктенің орнына тиісті қосымшаларды қойыңдар. Қарағай, дың немесе дің. Қарағайдың. Дәрі, лық немесе лек. Дәрі, лек. Бүршіктер, ы немесе э. Бүршіктері. Ауру, ды немесе ді. Ауру, ды. Енді мәтінімізді толық оқиық. Қарағайдың дәрілік қасиеті бар. Оның бүршіктері әртүрлі ауруды емдеуге пайдаланылады. Мәтіндегі сөздерімізді бірге оқиық. Қарағайдың дәрілік бүршіктері ауруды. Қарағай сөзіндегі соңғы буынындағы «а» жуан дауысты дыбыс. Сол себептен оған жалғанатын қосымша да жуан болады. Дәрілік «і» жіңішке дауысты дыбыс. Сол себептен оған жалғанатын қосымша да жіңішке болады. Келесі сөз «бүршіктері». Түбір сөздегі «і» жіңішке дауысты дыбыс. Оған жалғанатын қосымшалар да жіңішке болады. Ауруды түбір сөздегі «ауру» соңғы буынындағы «у» жуан дауысты дыбыс. Оған жалғанатын қосымшалар да жуан болады. Бұл ережені естеріңде сақтаңдар. Берілген мәтінді мұқият тыңдаңдар. Бір минут. Отбасында бәрі де өз уақытында жүріп тұрғанды жақсы көретін. Тек Талғат қана үнемі кешігіп жүретін. Талғат, кел, тамағыңды іш, деп шақыратын шешесі. Қазір бір минуттан кейін барамын, деп Талғат кітабын оқи беретін. Бұл оның әдеттегі жауабы еді. Ылғи осылай дейтін. Бір күні мектепте шаңғы жарысы өтті. Талғат шаңғыны жақсы тебетін. Бірақ ол жеңімпаз болған жоқ. Оның жолдасы бір минутқа озып келді. Талғат екінші орын алып, үйге көңілсіз болып қайтты. Талғат біраз ойланып, бір минуттың адам өміріндегі маңызын енді ғана түсінгендей болды. Балалар, мәтін мазмұны бойынша сұрақтарға жауап беріңдерші. Мәтіннің кейіпкері кім? Мәтіннің кейіпкері Талғат. Талғаттың қателігі не? Талғат үнемі кешігіп жүреді. Талғат бір минуттың адам өміріндегі маңызын қалай түсінді? Оған мектепте өткен шаңғы жарысы себеп болды. Мәтіннің негізгі ойын анықтаңдаршы. Мәтіннің негізгі ойы – өмірдегі ең қымбат нәрсе – уақыт. Балалар, мәтіндегі қарамен жазылған сөздерді бірге оқиық. Жауабы – кітабын. Бұл сөздерді сөз құрамына талдайықшы. Түбірі – жауап. Ы – жалғау. Кітабын түбірі – кітап, ын – жалғау. Балалар, бұл сөздерден нені байқадыңдар? Сөздің соңында «п» дыбысынан кейін дауысты дыбыстан басталатын қосымша жалғанатын болса, онда «п» дыбысы «б» дыбысына айналады. Қосымша жалғанатын кейбір түбір сөздердің жазылуы өзгереді. Мысалы, кітап – кітабы, парақ – парағы, әріп – әрпі, халық – халқы. Берілген сөздерді бірге оқиық. Ерік, орын, көрік. Бұл сөздерге дауысты дыбыстан басталатын қосымшалар жалғанған кезде қандай өзгеріске ұшырайтынын байқайық. Ерік, еркі. Орын,
орны. Көрік, көркі. Балалар, бұл өзгерістерді естеріңе сақтаңдар. Мақалды оқып шығып, мұндағы қатені табыңдаршы. Табалдыңдар ма? Мұндағы қате, көрікі сөзі қате жазылған. Ел көркі мал, өзен көркі тал. Сендер дұрыс табалдыңдар ма? Балалар, келесі өлеңді бірге мәнерлеп оқиық. Үйрену. Ұзын құйрық инелік, инелікке тимелік. Тігішақты жасадық, инеліктен үйреніп. Суда жүзген балықты, бақыладық байыпты. Соған қарап жасадық, біз сүңгуір қайықты. Ұзын мойын сирақты, білесіңдер жирафты. Соған қарап ағалар, крандарды жинапты. Аққұманның оттағы, бүлкілдейді қақпағы. Соған қарап белгілі, паровозды тапқаны. Бұл-бұл үнін қаншалық, тыңдап жүрдік тамсанып. Ақырында үйрендік, тамыл жыта ән салып. Аяз шебер суретші, салады әсем суретті. Терезені ойылап, өрнектеуді үйретті. Міне балалар, адамдар табиғатты бақылау арқылы көп нәрсені үйренген екен. Өлеңдегі қарамен жазылған сөздерді бірге оқиық. Инелік, тігішақ, балық, қайық, сирақ, қақпақ. Балалар, енді бұл сөздерге дауысты дыбыстан басталатын қосымшаларды жалғаған кезде қандай өзгерістерге ұшырайды екен? Көрейік. Инелік, инелігі. Тігішақ, тігішағы. Балық, балығы. Қайық, қайығы. Сирақ, сирағы. Қақпақ, қақпағы. Өздерін көріп отырғандай, мұндағы инелік сөзіндегі к дыбысы г дыбысына айналды. Ал тігішақ, балық, қайық, сирақ, қақпақ сөздеріндегі қ дыбысы ғ дыбысына айналды. Балалар, келесі сөздерге үлгі бойынша қосымша жалғап жазыңдаршы. Лақ, лағы. Өсімдік, өсімдігі. Арғымақ, арғымағы. Сеп, себу. Кеп, кебу. Теп, тебу. Түбір сөздегі өзгерістерге мән беріңдерші. Мұнда қ дыбысы ғ дыбысына айналған, к дыбысы г дыбысына айналған, п дыбысы б дыбысына айналған. Бұл өзгерістерді естеріңе сақтаңдар. Бүгінгі сабақта нені үйрендіңдер? Түбір сөзге дауысты дыбыс жалғанған кездегі өзгерісті түсіндіңдер. Мәтіннің негізгі ойын анықтадыңдар. Жарайсыңдар балалар. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар.